Маңғыстаудағы теңіз жайы әскерлерінің құрамына 700 сарбас қабылданды. Олар отан алдындағы борышын нөмірі 25-744 әскери бөлімде өтейді. Жас сарбаздар қазармаға орналасып, бригаданың негізгі нысандарымен танысты. Енді олар бір ай бойы жас жауынгер курсын оқиды. Дәріс кезінде сержанттар мен офицерлер әскери қызметтің қыр-сырын үйретеді. Бұдан соң сарбаздар салтанатты түрде ант қабылдап, арнайы мақсаттағы 3 батальонға іріктеледі. Жалпы теңіз жайы әскері елімізде Ақтауда ғана бар. Каспий теңізі жағалауын қорғау осы бригадаға жүктелген. Атырау қаласы қарулы күштер департаментінен шақыртылу келді. Мен мүлден ойланбастан департаментке барып, өзімнің әскерге деген қызығушылығымды танытып, әскерге қызмет етуге ниетімді білдірдім. Маған әскери өмірім алғашқы күннен бастап ұнады. Ізбасар бауыр ағаларыма осы әскердегі борышын өтеуге шақырамын.